Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабактын темасы проценттер. Проценттер биздин жашообузда эң кеңири колдонулат. Процентке аныктама берсек, процент бул сандын 1/1 бөлүгү. Процент деген сөздүн ордуна силер 1/1 деген бөлчөктү жазсаңар болот. Мисал карап көрөлү. Мисалы 20 метр лентанын 5% канча метр болот десе, 20'ni 5'ке көйдіп, 100'ге бөліп қойыңыз. Жолы 1 метр. Кейінгі мысал. 40'тың 5%-ін тап десе, сұралып жатқан процент 5 болса, 40'ты 5'ке көйдіп, 100'ге бөліңіз. Жолы 2. Өзіңіздің біліміңізді Word-валға кіріп, проценттер бойынша тексеріп көрсеңіз болады.